Облыстық табиғатты қорғау полицейлері шырша операция саясында қылқан жапырақты ағаштарды браконьерлік кесуден қорғау бойынша жұмыс істеп жатыр. Осы ретте жаңа жылдық шыршаларды саудалайтын орындар ерекше бақылауға алынады. Қазіргі уақытта заң бұзушылықтар анықталған жоқ. Қылқан жапырақты ағаштардың көп бөлігі Ресейден әкелінеді. Кондратов орман тәлімбағы биыл 1000 шыршаны саудаға шығарды. Қарағай ормандарын қорғау үшін орман шаруашылығы қызметкерлері бекеттер қойып, полициямен байланысты. Сорнатқан полицейлері қылқан жапырақты ағаштарды тасымалдайтын жүргізушілердің ілеспе құжаттарын тексеріп жатыр. Тәртіп сақшылары жасыл желекті заңсыз кескені үшін айыппұл салынатын еске салады.